Мы под дождем стоим, бірінен астында. Танец под дождем. Да, Бішкекте жаңбыр. Анда Асема. Рилс түсірейін деп жатыр. Ей, қайтайын, қайтайын деші. Ну, ән, Қырғызстан әншілері и Мөлдір ханым Қазақстан әншісі. Шүкір. Девочки, привет! Всем привет! Кутмандуу кеч. Дагы бир жолу кош келдиңиз. Таанышканыбызга кубанычтабыз. Гүлдү алып кете аласызбы, алып кете албайсызбы, билбейм. Но я знаю, что всегда цветы — это приятно, настроение поднимает. Какие цветы шикарные! Это Как сама вечерние цветы. Гүлназ, рахмет, үлкен. Да, Мөлдір Девочки. Очень любит цветы, Я очень обожаю. любит. Она Алып всегда их кетемін забирает, Қазақстанға. Да, забирает. Да. Всегда из Алматы. Да, классно. Өткенде Айнура берген белые розы прям до сегодняшнего дня таскали. Ангелочек, ангелочек. Мамочка. Ой, какая сильная. Красота. Рахмат. Чоң рахмат. Маған қайта. Класс. Анжелика, сен сияқты сұлу болып сен косметикаңды қолданасың. Вау. Абылай, иә? Анжелика, I love you. Рахмет. Рахмат. Чоң рахмат. Рахмет. Сенің игіліктерің да, қаталарың да бұл сенсің. Сен бүгін кешегі күнге қарағанда жақсы жаққа оңыла аласың. Бірақ сен башқа адам болуға ұмтылба. Жөн ғана шешім шығарып, күшті бол. Күшті болам. Рахмат. Чоң рахмат. Вау. Вау, рахмет. Классно. Супер. Поздравляем! Біздің Мақпал Қаратай, Ақжарқын, Әмір Асанберді, Гүлнұр мама Сарипова, анда Индира Шин жатыр Барсозда. Бүгін енді керемет күн болады. Ой, спада.